Форум ұйымдастыруға қатысты тендерді 3 жыл бойы бір компания жеңіп келеді. Күмәнді, сондай-ақ биыл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп ақша бөлінген. Қазір бұл қандай тендер, қандай компания қанша теңге бөлінді, зерттеп тарқатып айтып берем. Арнаға тіркеліп бейнені бөлісе сал. Ақшаң болса қалтаңда, қалтаңда да қалтаңда. Ең алдымен тендер туралы айтайыншы. Алматы қаласының туризм басқармасы 12 шілдеде халықаралық қонақ үй форумын өткізу үшін 113 миллион теңгелік тендер жариялады. Зерттеп қарасақ, форум 2 күн өтеді екен. Мақсаты не дейсіздер ғой? Қонақ үй бизнесі мен туристік саланы дамыту үшін диалог алаңын құру деп түсіндіреді басшылық. Бұл шараға 500 адам қатысады екен, ал жеңімпаз CLV Group жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Осы мекеме 2022 жылы да, 2023 жылда, биыл да жеңіп келеді. Қызық, Тендердің құжаттарына қарасақ, биыл форумға 10 сарапшы және Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы елдерден 16 адам шақырылады. Виза, ұшу билеті, 5 жұлдызды қонақ үйде тұру, тамақ және жүріп тұруға арнайы автокөліктер беріледі. Әрине біздің шенеуніктерсіз өтпейді ғой бұндай шаралар. Туризм және спорт министрлігі, Алматы әкімдігі, туризм жөніндегі өңірлік басқарма қызметкерлері, сондай-ақ Қазақстанның қонақ үй және туристік нарықтарындағы өкілдері де қатысады екен. Бұл форумның өтіп жүргеніне 10 жыл болды. 2014 жылдар The Ritz-Carlton Алматы қонақ үйінде болса, 2016 жылдан бастап Риксис қонақ үйінің мәжіліс залына ауысқан еді. Сонымен қатар биыл осы форумға рекордтық ақша жұмсалғанда айта кетейінші. Мысалы, 2024 жылы 113 миллион теңге болса, өткен жылы 54 миллион теңге қарастырылған еді. 2022 жылы 53 миллион теңге, 2019 жылы 16 миллион теңге, 2018 жылы 14 миллион теңге бөлінген. 2020 және 2021 жылдары пандемияға байланысты форум өткен жоқ. Мән беріп қарасақ, 2018 жылдан бастап форумды ұйымдастыру құны 8 есеге өскен. Бұл форумдар туристер санының артуына көмектесе ме? Бөлінген қаражаттан нәтиже шығып жатыр ма? Біз тек туристер санының өсім жайлы есептерден басқа, осы іс-шаралар мен туризмнің даму арасындағы байланысты талдай алатын сапалы зерттеудің жоқ екенін байқаймыз. Мысалы, 2023 жылы Алматы әкімдігі туристік көрмелер мен фестивальдардың арқасында бірінші жарты жылдықта туризм 25% өсті деді. Алайда әкімдік зерттеуді қалай жүргізді, қандай әдістерді қолданды, қалай қорытынды шығарғаны белгісіз. Қазір төменге сілтеме қалдырам, материалмен толық танысып шық. Шынайы және тексерілген деректі бізден оқы.